Актерлықты нөлден бастаудың 5 жолы. Кеттік. Бірінші, айнамен жұмыс жаса. Өзіңнің бөлмеңе кіріп ал, айнаның алдына отыр, айнаға қара, өзіңмен өзің сөйлес. Барлық ішінде жатқан дүниелерді шығар. Өзіңе ғана айт, өзіңе қарап тұрып айт. Өйткені сенің ішінде жатқан барлық мусор, қоқыс шылақтардың барлығы сыртқа шығу керек. Сосын сен өзіңмен өзің сөйлесіп, өзіңнен ұялмайтын жағдайға жетесің. Өзіңнен ұялмайтын жағдайдан кейін барып, сен екінші этапқа көше бастайсың. Әлі де көрерменге шығып кетпе. Өйткені бізде екінші пункт бар. Екінші пункт ол кинолардан, спектакльдерден белгілі бір геройды, героиняның эпизодтарын көріп ал. Сосын сол нәрселерді өзің сонда, бірақ ешкімге көрсетпе. Біреу көріп қоймасын, ұят болады. Сен өзіңмен өзің ойна, айнаның алдында ойна, видеоға түсір. Видеоға түсіргеннен кейін өзіңнің ойнаған видеоңды қара, анализ жаса, зертте. Қай жерде дұрыс қарамадың, қай жерде дұрыс күлмедің, қай жерде дұрыс сөйлемедің. Осы нәрселерді зерттеу арқылы сен өзіңе баға беретін боласың. Әлі де асықпа, сен әлі актер емессің. Үшінші пункт кеттік. Үшінші пункт көп сөйлес. Бұл жолы өзіңмен емес, басқа адамдармен сөйлес. Пойызда, самолетта, таксиде, автобуста, көшеде, дворда, орындықта, көшеде кетіп бара жатқанда, білмеймін, құрбыңмен, досыңмен, ата-анаңмен, туысқаныңмен сөйлес, диалогқа түс. Өйткені біз сөйлесуіміз керек. Мейлі сен өте нашар сөйлессең де, сен онымен сөйлесе алмасаң да, сен екі сөздің басын қоса алмасаң да, сен сөйлесе бер, сөйлеу керек. Өйткені актердің миындағы информация ауыз арқылы шығатынын ұмытпа. Нөмір 4. Жаттығу. Жаттығу жасау актер үшін өте маңызды функциялардың бірі. Біз үнемі бұлшықеттерімізді, буындарымызды, ауыз қуыстарымызды, басымызды, денеміздің барлық 12 мүшемізді қозғалысқа түсіріп отыруымыз керек. Өйткені актер бұл сонат беруші ғана емес. Актер бір мақсатқа жету үшін барлық денесіндегі мүшелері оған қосылу керек. Сол үшін актер болам десең, міндетті түрде жаттығу жасауды ұмытпа. 5. Асықпа. Сен әлі актер емессің. Енді 5-ші пункт. Өлең оқы. Кітаптан қара сөздер оқы, Абайдың өлеңдерін оқы, мысалдар оқы, дауыстап оқы, журналдан, не болмаса тиктокта шығып жатқан кейбір очерк мақалаларды дауыстап оқы. Мейлі, сен туралы адамдар жынды екен деп ойлап қала берсін, бірақ сен болашақ актер болатын адамсың. Сондықтан сен дауысыңды шығарып оқы. Өйткені дауысты шығару арқылы сен мидағы информацияны басқара бастайсың. Біз қазір сендермен 5 пункт туралы сөйлестік. Бізде әлі өте ұзақ пункттар бар. Актер болу үшін не істеу керек? Актер болу үшін әлбетте ары қарап жылжу керек. Ары қарап білім, оқуға түсу керек. Ал оқуға түскеннен кейін нағыз актерлық өнердің барлық фазаларынан, этаптарынан өтетін боласың. Актер болам десең, осы 5 пункттан кейін сен актер болып кетпейсің. Білім алу керек. Актер үшін өте маңызды мәселенің бірі ол білім. Білімі бар актер ешқашанда өлмейді. Қанша уақыт білім алу керек? Өмір бойы.